Жағдайын жасап алмақ болған. Қарағандылық тұрғынның бірі канализациядан су үнемдеуге бел буып, Бұқпа өзенінің арнасынан шланг жүргізген. Оған және сол секілді пысықайларға қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылып, шеберлердің өздері шлангтарды бөлшектеуге мәжбүр болды. Покажите, вот эта труба тогда куда идет? Ведет. Пойдемте, посмотрим, где проходит. Кеше 23 мамыр күні экология департаменті рейдтік шара аясында орталық полиция басқармасының қызметкерлерімен бірге Бұқпа өзенінің бойында орналасқан Гудермесская көшесінде Бұқпа өзені арнасына тұрмыстық сарқынды суларды заңсыз ағызу фактілері анықталып, жолы кесілді. Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінің 222 бабына сәйкес орталықтандырылған ауыз сумен жабдықтау көздерінің санитарлық қорғау аймақтарында, демалыс орындарында және суға түсуге арналған орындарда ағынды суларды таза арту дәрежесіне қарамастан, жерісті су объектілеріне ағызуға жол берілмейді. Заңды бұзған үшін әрі көлемдегі әкімшілік айыппұл қарастырылған. Экология департаменті азаматтарды заңсыз орнатылған кәріз құбырлары мен шлангтарды өз еркімен бөлшектеуге шақырады. Тәртіп бұзушыларды анықтау бойынша рейдтік іс-шаралар жалғасуда.